Нұрсұлтан Назарбаевтың Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясының 70-ші сессиясында сөйлеген сөзі әлемдік бұқаралық ақпарат құралдарының назарына ілікті. Бұл ретте Латын Америкалық басылымдарда қалыс қалмады. Қазақстан президентінің батыл бастамасы деп басталатын мақалада International Herald Tribune елбасының ұсыныстарын жария етті. Ақпараттық портал жаһандық стратегиялық бастама 2045 жобасын құру жоспарына назар аударады. Оның мәні барлық ұлттардың әлемдік инфрақұрылымға, ресурстарға және нарықтарға қол жеткізуінің әділ шарттары негізінде әлемдік дамудың жаңа трендін қалыптастыру. Сондай-ақ адамзаттың дамуы үшін жалпыға ортақ жауапкершілікті орнықтыру, дейді Нұрсұлтан Назарбаевтың ұсынысын сөзбе-сөз келтірген Herald Tribune. Сонымен қатар басылым елбасының жалпы ұлттарға ортақ әлемдік валюта әзірлеп, лаңкестік ұйымдармен күрес жүргізу үшін бірыңғай жүйе құру туралы бастамаларына ерекше көңіл аударады.